елімізде дағдарысқа қарсы шаралар жөніндегі жедел штаб құрылды үкімет басшысы Алихан Смайловтың өкімімен құрылған штаб ресейге салынған санкциялардың ел экономикасы мен бизнеске әсерін қарастырып содан туындаған проблемаларды шешет. жедел штаб құрамына негізгі мемлекеттік органдардың бірінші басшылары кәсіпкерлік қауымдастығының өкілдері және салалық сарапшылар кірді сондай ақ отандық сарапшылар қауымдастығының өзге өкілдері де жедел штабтың алғашқы отырысы өтті онда көлік және логистика контрагенттер арасындағы өзара есеп айырысу мәселесі талқыланды